Ал қадірменді ағайындар, мынау атам қазақта айтады, жалпақ даланың тауы болмайды, жындыханада сау болмайды дейді. Тазының үйінде тарақ болмайды, алқаштың үйінде арақ болмайды дейді. Кемпірлердің галошының бауы болмайды, қыздардың ұйқысының ауы болмайды, тамаданың сауы болмайды дейді. Әзіл айтамыз, ән айтамыз, бәрін тойымыздың сәні мәні кірсін деп айтамыз. Әзіл айтқанда көңілдеріңізді жақын алмаңыздар, онша-мұнша кетеді, бірақ бүгінгі тойымыздың сәні мен мәні, тойдың қызығы өтуі тек ансамбльге, мынау алдарыңыздағы асабағана байланысты емес, мынау сіздерге де байланысты. Бір кісі ат салысып, әндеріңізді айтып, тамашалап билеп, ортамызда сәнін кіргізсеңіздер тойымыз естен кетпестей, сәнді де мәнді болып өтеді деген ойымыз. Енді мынау сіздердің сәндеріңізді, мәндеріңізді көрейік. Екеуіңіз қолтықтасып былай қарап жүріңіздерші, көпшілік көрсін. Құда болғандарыңызды. Ай, бәрекелді. Қараңыздаршы, қандай жарасқан құдалар. Ай, бәрекелді. Қараңыздаршы, байқаңыздар. Стоп, құдакелер. Кругом. Былай, ой, жақта тұрыңыздар, жақта. Жерде тұрыңыздар. Былай қолтықташыңыздаршы, былай. Бірін-біріңізге қолдарыңыз тиіп кетпесін. Қолтықташыңыздар, былай кеңінен жайыңыздар. О! Құдағилар, қолды былай жазыңыздаршы, былайдан былай. Бірін-біріңізге қолдарыңыз тиіп кетпесін. Былай, былайырақ мынау, мына жаққа. О! Былайырақ тұрыңыздаршы, сәл. Мінекей, құда, құдағилар, центр мына жер болады. Мен 3-ке дейін санаймын. 3 деген кезде мынау 1 метр қалғанға дейін жүгіріп келесіздер де. Құдалар мен құдағилар биі басылады. 1, 2, 3. Опа! Ортада құдалар мен құдағилар биі. Екі таудың арасы жатыр қоян баласы, танымасаң тансай біз батырлар баласы. Екі таудың арасы жатыр қоян баласы, танымасаң тансай біз батырлар баласы. Жаным былайда билеу керек мұндайдан, билемесең мұндайда біз билейміз қандайда. Жаным былайда кешігіп көп қайдам, үсті-үсті ән салсаң көңіліңе ұнай ма, билеу керек мұндайда. Халық бар, Назарбаевтың заманында бес саудауын алып бар. Су астында балық бар, қыздар деген халық бар, Назарбаевтың заманында бес саудауын алып бар. Жаным былайына билеу керек мұндайдан, билемесең мұндайда біз билейміз қандайда. Жаным былайына кешігіп көңіл үсті-үсті ән салсаң көңіліңе ұнай ма, билеу керек мұндайда. Ду қол шапалақ.